биыл қазақ және балалар әдебиетінің классигі бердібек соқпақбаевтың жүз жылдық мерейтойы юнеско деңгейінде аталып өтеді жазушының туған ауылы нарынқолда еңселі ескерткіші бой көтереді бірқатар саябаққа білім ошағы мен облыстық кітапханаға есімін беру жоспарланып отыр шоқтығы биік қаламгер балалар мен жасөспірімдерге арналған жиырмадан астам әңгіме повесть роман жазған тарихқа алтын әріппен енген менің атым қожа повесі желісімен түсірілген балалар фильмі қазақ өнерінің жауһарына айналды сондай ақ жазушының балалық саяхат дала жұлдызы секілді өзге де туындылар оқырманның жүрегін тербеп санасына сәуле түсірген